Армыстар, құрметті телекөрермендер, 90 түрлі тағамның түр-түрін ұсынатын тіл үйірер тағамды бірге дайындайтын ауыси бағдарламасы. Және де оның жүргізушісі мен Аслан Мауленов. Бүгінгі біздің басты қонағымыз жас ана актриса, Қазақстанның жарық жұлдызы Динара Бақтыбаева. Динара ханым. Саламатсыз ба, Аслан. Саламатсыз ба. Құрғаныңызға шүкір, рахмет. Қош келдіңіз. Келгеніңізге көп-көп рахмет. Бүгін біздер балғын әрі тез дәмді дайындалатын салат түрін дайындаймыз. Фантазия салатын дайындау үшін айсберг қырық қабаты, апельсин, авокадо, болгар бұрышы, кептірілген қызанақ, бринза, мини моцарелла ірімшігі, кедр жаңғағы, магнолия жапырағы, зәйтін және дәмдеуіштер. Да, витаминге бай салат деп ойлаймын. Витаминдерге бай салат әрде тез қорытылатын салаттардың бірі. Керемет. Так, ендеше қолбағымызды киіп алайық. Мен сіздерге осы жоба кезінде, сұхбат кезінде неше түрлі сұрақтар қоятын боламын. Жарайды, болады. Болатын болса, өзіңіздің өміріңіз туралы, және де осы басты сіз актрисасыз ғой. Қазіргі таңда Қазақстанның актрисасы, жарық жұлдызы, осы бастапқы үлкен экранға қалай келгеніңіз туралы бөлісіп айта кетсеңіз, тіпті жақсы болар еді. Так, ендеше біздер қазір алғашқы ингредиентіміз бринзадан бастайық. Оны тек қана біздер ортасынан осылай бөлейік. Так, енді сковородкамызды қыздыра берейік. Бұл тез дайындалатын тағамдардың бірі, сондықтан да ешқандай да уайымдамасаңыз болады. Динара ханым, мінекей біздің табамыз қызсын. Қызғаннан кейін қазына екі жан жағын бринзамызды қуырып алатын боламыз. Ал ендеше сізбен таныса кетейік. Толығырақ біз сізді актриса ретінде білеміз. Он Яна дейтін фильмі туралы, да? Алғашқы дебютіңіз. Алғашқы дебютіңіз. Соған қалай келдіңіз, және де өзіңіздің өмірбаяныңызбен шағын тоқтала кетсек. Мен өзім Атыраудамын. Атырау жаңа өзенде туғанмын, иә, бірақ жасым 3-те болғанда біз Атырауға көшіп кеттік. 30-шы мектепті мен бітірдім. 30-шы мектепті? Біздегі авангардта. Иә, мен сүйікті мектебім. Және енді Алматыға осы оқуға түстім. Бірінші курс болғанда оқуым инженер, связист, бәрі таңғалады естігенде, иә. Өзім технармын, және де оқуды бастап, енді мені кастингке шақыра бастады. Я бұл «Он и она» деген фильмі болған екен. Ең алғашқы дебютіңіз сіздің. Өте күшті. Бір ай біз кастингке барып жүрдік, проба болды, әртүрлі актерлермен. Және де осы бір айдан соң маған звондап айтқан, иә, Динара, сені сіз кастингтен өттіңіз деп. Өттіңіз деп, иә, иә, иә. Енді әжемге айтсам, әжем шошып кетті, қалай олай, не деген жоба, енді қорқып кетті ғой, қайда менің қызымды алып кетеді деп, енді сондай жаман оймен. Сосын мен продюсерлер әжеммен сөйлеп, қорықпаңыз апа, бәрі жақсы болады деп. Сіз өзіңіз неше жаста едіңіз, студент болған кезіңізде? 17 жастамын ғой, иә, жаспын. Үлкен кісілеріңіз. Сол, енді опытым ешқандай жоқ, не екен. Солай енді тағы бір ай біз дайындадық, бізді дайындады. Және де мен ол кезде велосипед қалай айдайды білмеймін. Содан енді әрине актерлік шеберлікпен біздің танымал актриса Ольга Ландина деген драм театрда жасайтын Алматыдағы. Бізбен ол жұмыс жасады. Мені және жандоспен, иә, жандос айбас кейіпкеріміз. Солай деп енді дайындады бізді. Өте жақсы екен. Так, өзіңіздің қазіргі таңда Атырау қаласында тұрасыз, да? Иә. Естуім бойынша Атырау қаласында тұрасыз. Күйеуге шығып, осы жаққа күйеуге шықтыңыз. Өзіңіздің тұрғылықты жеріңізге Атырау қаласының тумасына. Соны туралы айта кетсеңіз. Кішкентай бөбектеріңіз бар екен. Мен енді, иә, қазір мен 3 жыл бойы декреттемін. Мен үшін бұл ең бірінші сұхбатым, иә, кішке қобалжып тұр. Сол енді екі қызым бар. Табамызды, гриль табамызды қыздырып жатыр көрермендер. Оның үстіне біздер пергамент қағазын жаямыз, және де екі бринзамызды саламыз. Жайлап қуырыла берсін. Пергаменттің бумағы не үшін десеңіздер, гриль табаның бетіне жабысып қалмас үшін. Сонда лайфхак, иә? Лайфхак бұл сіздерге. Так, жалғастыра берейік, Динара ханым, айта кетсеңіз. Солай енді, бірақ осы жылы жазда мен енемен бірге, кіші қызыммен бірге Алматыға жол тарттық. Бұл үлкен жұба болды түсіруме. Үлкен жұба қатыстыңыз, да? Иә, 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 енем көмектесті. Енді былай осы жыл бойы әрине осылай қалай дейді, онлайн пробаға қатысқанмын.
И енді, наконец-то деп, мені... Үлкен жобаға сіздер іріктелдіңіздер, да? Мә, құттықтаймын үшін жүрегінен. Бұл сіздің екінші дебютіңіз ойын тұрансақ та үлкен үзірістен кейінгі. Декреттен кейінгі, иә. Декреттен кейінгі, 3 жыл декреттен кейінгі үлкен үзірісті. Талғар ауданда түстік біз. Талғар ауданда, Алматы қаласында. Алматы қаласында, иә. Енді басты кейіпкеріміз Данияр Алшынов, ол үшінші біздің бірге жұмыс жасайтын жобамыз. Сол, бірақ алдыңғы енді екі проект сондай кәдімгідей драма болған ғой, авторлар. Динара ханым, сіз бұлар айтсаңыз, мен қарап тұрайын. Бірге әңгімеңізді айта беріңіз. Сондай енді серьезный деп атайтын енді фильм ғой. Ал осы үшінші жобамыз, бұл комедия «Украсть свои деньги», Тимур Дулатов режиссер. Сол енді күтеміз. Құтты болсын. Бектерден көріне беріңіздер. Рахмет. Біз сіздерді теле көрермен ретінде қарап, қамсанып, қарап отырамыз. Себебі біздің жерлестеріміз бүкіл Қазақстанға, тіпті әлемге танымал болып жатқанымыз. Рахмет, көп-көп. Түсірілім алаңында сіз жаңа айта кеткендей өзіңіздің фильм болды ма ол жаңағы? Фильм, фильм, кино, да? Кәдімгідей театрда көреміз. Енді сіз сол кезде Алматы қаласына балаңызбен, жанұяңызбен бірге, енеңізбен бірге бардыңыз, да? Иә, менде екі қызым бар ғой. Екі қызым. Кіші қызыммен Алматыға бардық, ал Аяны Атырауда папасымен бірге қалған. Айналдырамыз. Так, айналдырамыз. Зажиммен абайлаймыз. Мінекей қараңыздар, қандай әдемі. Сұхбатыңызды жалғастыра беріңіз, енді ханым. Сол Аяна Атырау қаласында папасымен бірге қалған. Енді әрине анхалетінде енді кішкене қиындау болды ма? Қиындау болды, иә. Себебі Аяна туған күні болды, ал біз Алматыдамыз, әжесімен бірге. Ол өзі жалғыз мында папасымен, атасы қасында болды. Және қайын апам өте күшті көмектесті, тамақты дайындап. Солай енді қанша енді 20 күн. 20 күн бойында Алматы қаласында Алматыда болдық, иә. Енді ойлайсың ғой, бала мүмкін ауырып қалады деп, жүрегінен. Тамағын дұрыс беріп жатыр ма, жүрегі кішкене. Бірақ түбі бәрі, Аллаға шүкір, бәрі жақсы болды. Бәрі оңынан болған. Бәрі оңай болды. Мінекей біздер бринзамызды қуырып жатырмыз. Өте әдемі, қып-қызыл болып шығады. Өте аппетитный. Иә. Бұл қазір біздің салатымыздың ең басты ингредиенттерінің бірі болады. Бұл өте легкий, тез, жеңіл дайындалады. Мен көрдім бұндай салатты, қалай жасайтынын білген жоқпын. Бұл көбінесе, бұл лайфхакты жаңа айта кеттім ғой. Бұл кездерде көбісі астына мынандай пергамент қағазын төсемейді. Сол үшін бұл қағазбен жаңа сырымыз жабысып қалады. Так, мінекей біздер қазір түсіріп алайық. Ас үйде қалайсыз? Күйеу жолдасыңыз қандай тағамдарды жақсы көреді? Күйеуімен сұрау керек деп. Жоқ, енді күнде, күн сайын, завтрак, обед, ужин деп бөлек тағамды пісірем. Әрине енді тұрмысқа шықпай кезімде үш күнде бір рет тамақ пісіретін. Ал қазір енді кәдімгідей... Күнделікті күнде тамақ пісіру. Әдетке айналды. Енді әрине біріне қызықты, дәмді болсын деп тұрсам. Сол енді... Бар фантазияңызды ұйымдастырасыз. Кейбір кезде ойлайсың қалда. Жақсы обедті пісіріп алдық, енді ужинды не істейміз деп. Бір күн тауық пісірдік, бір күні балық пісірдік. Так, мінекей, енді біздер қазір мына жерден табағымызды алайық. Осының ішіне айсберг капустымызды үзіп-үзіп саламыз. Айсберг капустымызды айта кетейін, бұл да бір тағы лайфхак болсын. Қолмен үземіз. Мен де олай жасаймын. Себебі біздер пышақпен кессек, бұл суланып кетеді. Оны бәріміз білеміз. Так, сіздерге лайфхак болсын. Динар ханым, сіздің кухняда неше түрлі қызықты жағдайлар мүмкін болған шығар сіздің басыңызда да өткен шығар. Әрине болды. Бұл біздің қонақтарымызға кезекті қойылатын сұрақтардың бірі. Соны айта кетсеңіз. Или, может, құттай кезіңізде болды ма, кішкентай кезіңізде? Болды. Жас өспірім кезінде болды. Мен енді үйде тамақ пісіргенмін ғой. Бір мезгілі бірдене сонда ерекше пісірейін деп интернеттен рецепті тауып алдым. Бізде как раз енді холодильникте айва. Айва болды, иә. Бұл рецепте етті қуырып айвамен бірге жасайтын. Ал жарайды деп, иә, сонда ерекше рецепт. Жарайды деп жасасам. Дәмі қалай дейді енді? Әдемі сөзбен. Енді онша емес. Себебі айвандың бір түрлі дәмі болады ғой, специфический. Соның барлығы етін бүкіл етке... Дәмін бүлдіріп жүрді, еттің дәмін бүлдіріп. Біздікілер тәтті мен ашын түсінбейді ол кезде. Не деген рецепт білмеймін. Ұнаған жоқ сізге. Ұнаған жоқ. Үйдегі үйіңізге де ұнаған жоқ. Әрине ұнаған жоқ. Сөйтіп оның бәрін тастадық та жаңадан ен. Үйдегі
идея кашы сайсалдыңыз. Я. Солай енді осы. Осындай қызықты жағдайларыңыз басыңызға өткен екен. Өте тамаша. Бұндай қызықты жағдай менің де басыма өткен. Себебі үйден неше түрлі гастрономический кухня деп мен жас кезімде құттай кезімде жасайтын болатын мамамен бірге. Сол кезде бірдеңені обязательно күйдірем, то жандырам, сондай мен опытым жиналған болатын. Осы үйде. Так, енді. Осындай біздің сферамызда, осы мамандығымызда көп кездесе береді. Динара ханым, мәнеке біздер қазір салатымыздың ең басты ингредиенттері олар зелендерін салдық. Тағы да капустаны қырыққабатты салсаңыз, иә. Біздер себебі екі тарелка үлкен әдемі қылып жасаймыз. Сіздің жұмыстан тыс, балалардан тыс хоббиіңіз қандай бар ма? Менің хобби бұл деген балаларым деп айтайын ба? Декретте отырғанын. Жоқ, әрине, қазір жаңадан енді бастап жатырмын, йогаға барып жүрмін. Йогаға. Міндетті түрде, иә. Өзім енді екі қабат болып жүрген кезімде барғанмын. Енді қазір жалғастырып жүрмін. Өте маған ұнайды. Себебі енді гармония дейді ғой, гармония. Өзіңізбен өзіңіз санасып ойлап па? Иә, тишине. Күшті. Сол. Сондайдан өзіңіз бір жағынан хобби ретінде көресіз, бір жағынан ләззат аласыз. Иә. Басқа адам өзіңіздің хоббиларыңыз бар, да? Және де енді әрине кітап оқимын. Қазір кезде енді телефоннан приложение бар ғой, әртүрлі электронный кітаптар, соны не істеп салып алып телефонға. Жүктеп алып, содан кейін. Жүктеп алып, иә, сол телефоннан кітап оқимын қазір. Енді сіздің көмегіңізбен осы салаттарды үстіне әдемілеп салып шықсаңыз. Әдемілеп салып шығады. Динара ханым, мінекей, сіз салаттарды салып шығыңыз, мен оған дейін сіздің сұхбатыңызды жалғастыра берейік. Так, осы сіз енді көптеген рөлде ойнадыңыз ғой өзіңіз. Кино саласында, фильмде, сериалдарда, может, ойнадыңыз да, неше түрлі. Соның ішінде өзіңізден өткізген роліңіз болды ма өзіңіздің бойыңыздан сол рөлге кіріп кетіп жаңағыдай содан шыға алмай деген сияқты сондай моменттер болды ма, сіз айта кетсеңіз? Иә, бұл «Зәуре» деген сериал болған, бұл кәдімгідей драма, басты рөл. Енді съемка сериалды бізде қалай түсіреді, қанша енді 20 сахна, 20 қойылым болады, 20 қойылымды түсіреміз, иә, осы 12 сағаттың ішінде. Иә, енді ол драма, көп жылайды менің кейіпкерім. Сондай-ақ енді бірінші аптада мен ешкіммен сөйлескен жоқпын. Себебі өте сондай қиын, напряженный сахналар болды. Менің кейіпкерім, сонша мен оның анасы өледі. Ол өзі жалғыз қалады. Сіз мұңайы процесінде болдыңыз, да? Иә, мен соның бәрін ішімен енді өткізіп, осылай ешкіммен сөйлескен жоқпын. Содан енді сонда ең қиын сахналарды түсіріп. Сол жер қиында болды сізге, да? Иә. Енді соның бәрін түсіріп, енді қалаға оралып, енді кішкене енді күліп, ойнап, шыққанда бәрі таңғалды ғой. Динара, сен осындай екенсің ғой деп. Бір я енді менің роліңіз, ролім осындай. Роліңізге шықтыңыз. Иә, шықтым. Бірақ бұл кездерде менде қалай дейді, стресс болды ма сіздерде? Стресс болды. Неге соншалықты сіз өзіңізге сол рөлге қатты кіріп кеттіңіз? Или егіз өзіңізге ұқсаттыңыз ба сол рөлді? Меніңше өте ұқсас жағдай болды. Себебі менің кейіпкерім ол өзі жалғыз анамен бірге тұрған. Кім әкесі кім екенін ол білген жоқ. Ал мен үшін менің ата-анам ажырасып кеткен ғой, енді сол себептен енді жаңа өзден біз Атырауға көшіп келдік 3 жасымда. Солай, енді пробаға өткенде сондай бір сахна болды, менің кейіпкерім өзін әкесін енді көріп отқан, ең бірінші уақытта көріп отқан. Сол моментте сіз өзіңіз жүрегіңізге тиді? Өте, енді жақсы ойнадым. Себебі енді маған жақын оқиға ғой, енді және де соның бәрін қоюшы режиссер көріп, енді мені бұл рөлге сайлады. Сайлады, иә. Бұл рөл сенікі деп. Өте қызықты. Динара ханым, енді сіз авокадо кесе беріңіз. Сұхбатыңызды бері отырып, авокадоны доңғалақ қылып ортасынан кесеміз, тасын аламыз, сыртын қабығын ашамыз. Мен оған дейін апельсин кесе берейін. Сұхбатымызды ары қарай жалғастыра берейік. Негізінде бұл енді тонкая грань ғой, сол кинода түсіріп жүргенде
хочешь не хочешь, жреки тиеді ғой, әрбір сен кейіпкерінің өмірі. Сондықтан енді Зәуре сериалды түсіріп жүрген кезімізде менде соны паралич деген сондай жаман нәрсе болды. Түсіңізден де? Иә, иә. Өте қауіпті екен ол. Сондықтан я бұл қиын негізі маман. Ұйықтай алмайсыз, түсіңіз кетеді. Оның бәрі не үшін? Шошып кетеді. Бұның бәрі рөлді өзіңізге қатты қалдырған үшін. Иә, иә. Сол сценаға кіріп кеткен үшін. Актерлер сондай адамдар ғой енді, өнерлі адамдардың барлығы сондай деп. Через себя пропускает, да? Через себя пропускает, сосын тамақ ішпей, дұрыс ұйықтамай, сол өнерге кіріп кетеді ғой. Сол рөлге кіріп үшін неше түрлі жертваларға барып тиісе деп отыр. Иә. Так, енді біздер қазіргі кезде сіз танымалсыз через TikTok приложениесі арқылы, Instagram. Қазір менде сондай лайтовый өнер басталды. Иә, өзіңіздің жақсы бір басқа да қырыңыздан танып отырсыз сізді кинодан бөлек. Динара Бақтыбаева, біз ойлайтын едік өте жаңағыдай не салмақты деп, қазір сізде жаңағыдай орталарында не әзілдеріңізде кетеді екен, рилстарыңызды көреміз, тиктоктағы миллиондаған қаралымдар жүріп жатыр, оның барлығы қалай сіз айта кетсеңіз? Сіз сұрадыңыз ғой енді хобби қандай? Мен ұмыттым, әрине енді тикток, инстаграм ең бірінші хоббиім сол бірі ғой. Енді ол қалай басталды, бізде карантин болды ғой. Мен тұрмысқа тек шыққанда карантин. Динара ханым, сіз өзіңізді бөлейтін, ортасынан бөліп, авокадыңызды осы кодексап құрай береміз. Айта береміз. Сол енді карантин басталды, енді не істейміз, үйде отырмыз. Мен енді жолдасым айтам ғой. Не жасаймын деп па? Иә, кеттік, менімен түсірейікші нелерді. Видеоға түсірейікші деп па? Себебі адамдар қызықты ғой енді, жас отбасын қандай күндері болады деп. Иә, иә, иә. Қалай бірге өмір сүреді деп. Солай деп енді осындай әртүрлі әзілдерді шығарып түсірдік. Енді жолдасыма үлкен рахмет. Менімен бірге осындай авантюраға кіріп, енді түсіріп қолдап жүр мені. Поддержка жақсы. Поддержка ғой, иә. Жанұямыздың күшті болып тұр екен. Так, мемлекет тарелкамызға жайлап хаотичный сала береміз. Жаңа сіз айта кеткендей апельсинімізді и авокадымызды. Бұл біздерде өте жаңағыдай балғын әрі дәмді әрі витаминдерге бай салаттардың бірі болып тұр. Так, содан кейін біздерде кептірілген қызанақ кетеді, вяленый томаты деп айтсақ та болады. Бұны ортасынан бір бөліп сіз сала берсеңіз. Ортасынан? Иә, ортасынан бір бөліп сала беріңіз. Каннский кинофестивальда болыпсыз, естуім бойынша. Каннский фестиваль, иә, иә. Бельгияда болыпсыз. Өте мықты авторлық фильмді түсіретін режиссер Әділхан Ержанов мені осы өзінің... Үшін сала берейік, шын жақтарына. Жобасына шақырған, мен кастингтен өттім. Ал Әділхан Ержанов мені өзінің жобасына шақырған, кастингтен мен өттім. Бұл «Ласковое безразличие мира» деп аталады, сондай әдемі названиесі бар. Мәселені сала берейік, қарамастыңызды. Айта беріңіз. Солай енді мені продюсер шақырғанда бұл жобаға Серік Әбішев. Ол маған айтқан, Динара, сен қатысуын міндетті түрде болу керек, себебі бұл жобамен бірге біз Каннский фестивальге барамыз деп. Бірақ ол айтқан, бірақ ол қалай дейді, енді для красного словца деп айтқан шығар. Мен әрине енді өзім армандадым Әділхан Ержановпен. Жұмысшы өнер, иә, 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 шығарма бірге болсын деп. Солай енді әрине мен түстім. Және де бір жыл... Ортасынан бөлейік. Иә, дұрыс. Және де сол маған Карим Кадырбаевтың кинокритигіміз бар. Ол маған звондап, Динара, енді құттықтаймын, сендер Каннский фестивальға барасыңдар ғой деп. Мен соншама енді әрине таңғалдым. Басқа да шетелдің жарық жұлдыздарын көрдіңіз ба? Көрдім, иә, иә. Кімді көрдіңіз, айта кетсеңіз, сол бізге қызықты. Голливудтың актер-актрисалары көрдіңіз ба? Енді Хавьер Бардем деген, Пенелопа Круз. Пенелопа Круз. Иә, ол маған сенің көйлегің әдемі деп те айтқан. Да, білемін айтқан ба? Иә, иә, ал мен оған so beautiful деп. Қысқашасында диалог болған, иә. Сол Пенелопа Круз болды, Кристиан Стюарт. Кристиан Стюарт. Кейт Бланшетт болды, бізде Кейт Бланшеттпен бірге фотоға түстім. Сол енді бізде... Өзіңізді сол арнадағы актер-актриса ретінде санадыңыздар да? Сол бір моментте сондай өздеріңізде ішкі жаныңызды чувствовалды да сондай да? Иә, біздің Әділхан Ержанов пен режиссер маған айтқан, Динар, ешкімен фотоға түспе, себебі сен қазір, енді бұл біріншіден бұл енді вечеринка, закрытый не ғой енді, бәрі расслабленном виде, енді друг с другом енді
қалай дейді, көтеріп, расылап, жүр ғой енді, я сөйлесіп, бір деңгейде деп. Слушал маған айтқан, ешкімен фотоға түспе, сен енді заслуженно мына жақта отырсын, бұлай жүрме, типа, фотоға түсейін деп. Ал менім енді я прям сдерживалась, ішімде прям не. Қалай олай, Кристиан Стюарт көріп тұрым, қалай фотоға түспейім деп, еле-еле осы Кейт Бланшпен фотоға түстім деп, мәлі рахмет. Кристиан Стюартпен фотоға түсе алмадыңыз, ақыры? Иә. Бірақ көзіңізбен көрдіңіз? Көрдім, енді мен. Жоқ, әңгімесіңіз. Ол өз несінде болды, өз қалай дейді. Өз гармониясында. Өз байып, иә. Сол енді. Сала берейік, мінекі. Бірінізден сала берейік, өте қызықты, маған да ұнайды. Жұлдыздарды әлемдік актриса, актерлармен танысқан өте керемет. Осындай, ол кісілермен де бір жұмысты жасасаңыздар. Бір жұмысты жасатып көрдіңіздер ма? Бір сценарий жасағаныңыз болды. Сондай сізге бұйырсын. Ол менің арманым ғой, көп рахмет. Так, мінекі, айсберг қырық қабатымызды тағы алайық, үстіне тағы да еселеп салып шығайық. Көлемді болып тұру үшін. Сіз осы актриса жолында неше түрлі рөлді сомдадыңыз, жаңа айта кеткендей, рөлге кіресіздер. Енді сіз әлемдік актер-актрисалармен, қандай актер-актрисалармен жұмыс жасағыңыз келеді? Ну, сол кісімен армандайсыз, бір сценада болуды, сахнада деген сияқты, түсірілім алаңында, может быть. Сіздің өзіңіздің кумиріңіз бар ма, может быть, жаңағыдай осы кісімен түссем екен деп армандайсыз ба? Енді әрине барлық Голливудта актерлермен түсем деп енді үлкен арман ғой. Ал мен үшін мен Райан Гослингті өте жақсы көрем. Райан Гослинг? Иә. Сосын тағы Хавьер Бардем. Әрине Пенелопа Крусты көріп енді мен үшін үлкен арман енді. Болашақта мүмкін деп. Бір сценада түсу, да? Иә. Хотя бы бір сцене деп. Хотя бы массовка, да, деп. Хотя бы массовкасына, арт жағына тұрсақта дейсің, да? Иә. Мінекі біздер салатымыздың 70% дайындалып тұр уже. Үстіне соусымызды құятын боламыз. Мінекі дайын соусымызды құямыз. Бұның ішінде біздерде неше түрлі ингредиенттер бар. Мед бар, бал, горчица бар. Мінекі қандай әдемі болып шығып жатыр. Өте әдемі. Өте әдемі, және де бұл дәмді. Ең бастысы. Бұның барлығы біздің соусымызға байланысты болады. Енді біздер оливкемізді тағы да үстіне еселіп салып шығайық. Қара. Окей, ұстаңыз. Содан кейін екінші ірімшігіміз ол бізде мини моцарелла. Онда сала кетеміз. Қазақстандағы қазіргі творчество әлемдік киноға ықпалын тигізіп жатыр ма? Қазір әрине... Оған ең балғар бұрышын кесе берейік. Әзихан Ержановтың да несін өнерін алсақ, 2 жыл бұрын Париж қаласында, Франция, арнайы Әзихан Ержановтың бір апта бойы тек Әзихан Ержановтың проекттерін көрсеткен. Париж қаласында. Ретроспектива деп айтады оны, иә. Париж қаласында бір кинотеатрда. Ол кісі танымал. Өте танымал. Ол және де олардың өзінің союзы болады ғой, кинематографистов деген. Иә. Сол енді Әділхан соның ішінде. Болгар бұрышын өстіне кесе берейік. Мен қазір енді әртүрлі бізде сериалдар түсіріп, әртүрлі фестивальде қатысып жүрміз. Бұл енді мен өзім, иә. Мен өзім декретте отырып сериалдарды көріп отырым ғой. Деңгей өте қатты өскен. Енді 3 жыл мен түспей, өзім көріп, мен үшін енді жаңа-жаңа аттар шығып отыр. Проектілер неше түрлі, да? Иә. Сондықтан мен енді... Біздің киномыз өнер саласы жоғары өсіп келе жатыр деген керек, да? Деңгей енді жоғары, иә. Мінекі бәрліғі 80-90%-ке дайын тұр. Ең соңынан енді сіз оливка маслының бетіне шашып жіберіңіз. Осылай. Содан кейін бальзам тұздығын бетіне себейік. Бальзам тұздығымен әсемдейік. Және енді кедровый орешка. Иә, соңынан орешка себеміз. Керемет, өте әдемі салат. Өте әдемі, әр түрлі түсті болып шыққан салатымыз. 2 түрлі сырдан жасалды бұл бізде. Сізге көп-көп рахмет, осындай алғысымызды білдіреміз. Мінекі енді бірге ауыз сүйейік. Біздің бағдарламамызға сай. Салатымыздың брынзамыздан, 40 қабатынан, моцареллысынан алып. Неде? Соустарға қалайсыз сіз өзіңіз? Неде? Жақсы көрем, әртүрлі соустарым. Неде қалай? Экспериментирую по-разному. Сізге қалай айтайын біздің салатымыз? Өте дәмді. Авокадо. Соус күшті.
өте тез жасайтын салаттың бірі. Сізге шақырғаныңызға үшін үлкен-үлкен рахмет. Мен енді декретте отырмын ғой 3 жыл. Мен үшін енді ең бірінші сұхбатым. Декреттен кейінгі сұхбатыңыз рахмет сіздерге. Сол енді көңілімді көтеріп, разбавили мои будни мамские деп. Динара ханым, сізге көп-көп рахмет, алғысымызды білдіреміз. Шеф кухня студиясында болыватқан осындай біздің телешоуымызға келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Сізге творчествалық табыс тілейміз, отбасыңызбен бақытты баянды өмір сүруіңізді тілейміз. Және де өзіңіздің айтыла кеткен армандарыңыз, жаңа тілектеріңіздің барлығы орындалсын дегіміз келеді. Әлемдік Голливуд актрисасы болыңыз дегіміз келеді сізге. Біздің Қазақстанда тек қана көркейтіп осы әлемдік сценаларда жүре беріңіз. Сіздерге Напро телеарнасына, Алмысы бағдарламасынан алғысымызды білдіреміз. Осы гүлшоқтар сізге. Көп-көп рахмет. Рахмет. Ал құрметті телекөрермен, біз сіздермен қоштаспаймыз. Ас үй жиһазы шеф кухнясына алғысымызды білдіреміз. Келесі кездескенше күн жақсы. Актриса, жас ана Динара Бақтыбаева. Бақтыбаева. Татыш қайтып айтыңызшы. Извиняюсь, I'm sorry. Так, Динара ханым, жаңа мен сұрағымды мынау деп едім. Не айтып едім? Да. Цирка зетіліп тұр, короче. Давайте кеттік, ребята. Күйіп батым атымда, плитаның қасында. Сұрақ қандай, тағы тұрмаймыз. Спонтанные вопросы у нас. А я раз. Нормально получается? Конечно. Да, давайте. Да. Давайте. Я, они кушать еще это типа. Так. Драма что? Драма. Ты же ну молодой у меня на спорах. Вопросы еще какие? Про хобби. Да. А вы еще кадрмендов. Телекурирмендер. Телекөрермен байли. Күндеріңіз сәтті өтсін. Болды ба? Или тағы да айтамын ба? Ас үй жиһазы шеф кухняға алғысымызды білдіреміз. Біз сіздермен давайте еще раз білдіре отырып. Күн жақсы.